Бол, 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 жүр, қашайық, достар. Масқара, ана жерде маньяк жүр. Магазинге бара жатыр едік, соңымыздан қалмайды. Ана жаққа барсақ та қалмайды, мына жаққа барсақ та қалмайды. Апасын енді ше, достар, страшно. Ақнұр, қалай, қорықтың ба сен? Жаман қорықтым. Мен де қорықтым, достар. Қаңтара тасып кетті. Не істейміз? Не істейміз, достар, не істейміз? Қазір көрсетейін сіздерге. Достар, міне, келе жатыр. Ой, кеттік, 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 кеттік. Жүр, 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 жүр. Масқара, достар, мынау деген ше, түрі жаман енді ше. Мына жерде мектеп бар, мектептің ауласы. Бісміллә, бісміллә. Мектептің ауласына кіріп кетейік. Аш мына есікті, бол. Ей, өлем ал, керек болса. Кружка аш, бол, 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 бол. Ашыла ма? Жүр, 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 жүр. Мейіржанды ал. Жүр, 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 кеттік, кеттік, кеттік. Жап есік, жап, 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 жап. Солай сал, солай, жүр, кеттік, ей. Мына жерде мектеп бар еді, осыған кіріп бара жатырмын. Жүр, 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 жүр. Мейіржанды қолынан ұстап ал. Достар, қорқып келе жатырмын. Неге? Магазинге барып едік, қай жаққа барамыз? Көрсетейін сіздерге, бар ма, жоқ па? Ойбай, достар, кетіп қалған ау. Достар, ана қараңыздар. Мына қараңыздар. Келе жатыр. Келе жатыр, жүр, кеттік, кеттік, кеттік. Кеттік, ана Мейіржанның қолынан ұста. Жүр, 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 жүр. Жүр, жүр, кеттік. Мына жерде ағаштар бар екен, соның түбіне отыра тұрайықшы. Кетіп қалса, магазинге барып, магазинге барамыз деп едік, бір важный нәрсе алуымыз керек деп. Сонымен соңымыздан қалмайды ғой біздің ше. Сосын қатып қалдық қой, бағана шыққанбыз ғой. Қарап тұрма. Достар, достар, ана адам бізге қарап өліп жатыр. Ой, мен көрдім. Иә, Мейіржан да көріпті. Қазір көрсетейін сіздерге. Ана тұр, достар. Қай жақта тұр? Кетіп қалды ма? Жоқ, ана. Мына қараңыздар, көрініп тұр ма, достар? Біз Бұл жақта ағаш көп, соғу үшін айтып, ол телефон жүре аламыз қайта. Кеттік, кеттік, кеттік. Мына жақта, мына жерде ағаштардың түбіне жүр, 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 жүр. Мына жаққа, ағаштардың түбіне, ешкім көрмей отыра тұрайықшы. Кел, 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 бері кел, бері кел, мына жаққа кел, Ақнұр. Ақнұр, бері кел, тез бол, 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 мына жерге отыра тұр. Не қалды? Достар, ойбай, мынау деген түрі қорқынышты. Өткенде де бір ағамыз да осыны көрген тұғынбыз ше. Бізді осы қуып, үйімізге дейін қуып, тереземізден қараған тұғын. Енді деген қорқып тұрмын, түрі жаман ше. Ана. Страшно ғой анау деген. Қазір көрейік мына жақтан. Бісміллә, достар, талдан да, ағаштардан да бірдеңелер, құстар ұшып жатыр ма? Қай жақта, кетіп қалды ма? Жоқ. Достар, өлә, қатып қалдық, масқара. Достар, жаңа ше, маған төрт қалтасында пышағы бар, маған көрсетті ғой жаңа, мен қарап қалған кезде болған. Достар, өлә, мен де әлі қорқып тұрмын ше. Ана жерде жаңа біз мектептің ауласына кіріп кеттік, таппай қалдық ше. Ана жақта тұр, мен сіздерге көрсетейін. Достар, ана тұр. Бізді көрмей тұр ол деген. Достар, үндеме, үндеме, бізді көрмей жүр ол деген, бізді білмейді ше. Достар, ол бізді білмейді. Ана қараңдар, жаймен келе жатыр. Ол есік құлыптанып тұр деп ойлау үшін есік жауып қойып жатыр артынан. Достар, мына қараңыздар, бізді білмейді, таппай жүр ол деген. Ой, жүр, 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 жүр. Ана қараңдар, ана жерде бір жаман үй тұрады ше. Ойбай, тығыл, тығыл, артыма тығылыңдар. Ау. Мейранды алып кетсе, не істейміз? Ай, бермеймін. Қараңыздар, іздеп жүр, достар. Қорқып, масқара, бізді іздеп жүр, масқара. Қорқып. Қазір. Камера артымызда қалып қалады ғой. Бермеймін мен ешкімге. Ешкімге. Бермеймін. Мына қараңыздар, достар, анау іздеп жүр бізді, достар, таппай жүр ғой. Мә, достар, құрсын, былай отыра бермейік. Анау деген маньяк әрі қарай кетті, мектепті айналып жүр. Біз міне арада талдардың түбіне тығылғанбыз, ағаштардың арықтар бар екен, сонымен өтіп келе жатырмыз. Үйге қарай қашайық. Магазині құрсын, енді түнде магазинге шықпаспын. Қайт, үйімізге кетейік. Мектепті айналып барып, ауласында есік бар еді артында, соған қарай. Қаяқта? Достар, мына қараңыздар, мына қараңыздар, достар, мына қараңыздар. Кеттік, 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 кеттік. Жүр, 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 қаш, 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 достар, қашу керек. Достар, не істейміз? Мынау деген біз қорғанып келді деп естіп, үйімізге дейін келіп, үйіміздің терезесінен қараған тұғын. Енді ше, мына соңымыздан қалмайды, қолын бұлғап шақырады бізді ше, қайта қайта. Достар, абай болыңыздар. Мысалға, шетте қайтатын балдар бар, соларда да абай болыңыздар. Иә, достар, ана қалып қойды ше, қалып қойды. Енді біз шамалы қарап көрейікші. Ана жақта, мына жақта тұр. Мама, маған бүйтті. Мама, ана қолын бұлғап шақырып тұр. Бүйтті да, бүйтті, бүйтті да, үшеумізді. Үшеуіңді ұстап аламын деп тұр ғой. Бүйтті ғой. Мейіржан, не істейміз? Достар, ютубқа анау бандиттер жазылды. Бандиттер жазылды. А, шығады. Үшеуіңді бүйтті да. Достар, былай істеді. Масқара, жүр, кеттік, ей, кетейікші, құрсын. Қорқайын дедім, құрсын, Мейіржан ұста қалып қоймасын. Бүйтіп үшеумізді былайынан көрсет, былайынан көрсет, былай деді маған. Достар, мынау ше, қорқынышты екен мынау. Мектепке не қылып, біз тығылып аман қалдық. Артындағы есіктер де құлып тұратын еді. Қорқып келе жатып қатып қалдық қой. Мына жақта. Біз деген қашан, бағана бір сағат болды ау шыққанымыз. Қатып қалдық. Жаңа мектептің ауласына кірдік, ағаштардың артында тығылдық. Алдымыздан шығып ол деген біздің ше. Тығылып тұрмыз. Достар, бізде мына көшеде де машиналар жүріп жатыр. Мына қараңыздар, достар, мына қараңыздар, жақындатып көрсетіп тұр, мына жақта келе жатыр. Кеттік, жүр, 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 баланы қал, ұста Мейіржанның қолынан, кетейік. Достар, масқара, мынау деген адам қорқынышты. Ойбай, анау деген бізге ауға қолын бұлғайды. Есігін жауып кетейік. Бізге деген қолын бұлғап, кел деп үшеумізді шақырады. Мына қараңыздар, достар, достар, мына қара, мына қара, мына қара. Ойбай, кеттік, кеттік, кетейік, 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 кетейік. Достар, масқара, жүр, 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 жүр. Бұл Мейіржан ұстап қал, қолынан құлап қалмасын. Жақындады. Бол, Жақындады. Жүр, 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 жүр. Мына қара, мына екеуі алдыма түсіп қашып келе жатыр. Бол, жүр, Мейіржан, тез, тез жүр, ұстап алады қазір. Аналердің арасында. Мына қараңыздар, шығып келе жатыр, достар. Кеттік, жүр, жүр. Қарады. Бәрі қарап тұр. Ойбай, кетейік, қашайық. Қаш, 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 қаш. Масқара, жүр, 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 кету керек. Достар, бұл ше, мынаған, достар, бұған шектеу қоймаса болмайды. Біз деген бір емес, бірнеше рет бұл деген дәл осы киіммен. Бізді қуып жүр. Алдыңғыда біз нан алып нан аламыз деп магазинге шыққан кезде бізді қуған болатын тұғын. Енді жаңада біз байқаған жоқпыз, магазинге жақындап қалған кезде қалмайды, алдымыздан шықты. Біресе мына жақтан, біресе мына жақтан шықты. Сонымен қорқып қаштық. Анау келе жатыр. Қараңыздар, достар, мына жақта жаймен бізге, ана, қараңдар, түрі деген көрінбейді, беті деген вообще көрінбейді. Сен көрген жоқсың ба? Мен чуть-чуть. Мен, достар, бүйтіп чуть-чуть көрдім енді. Көшіп не жабылған. Маска киіп алған, иә. Иә, қап-қара бір бәле. Түрін көрсетпейді еще. Жаңа сен пышақ көрсетті дедің ба? Иә, былай алды да, бүйтіп ашып жатқан сияқты болды. Сөйтіп бүйтіп алды да, бүйтіп көрсетті. Көріп қалдың ба сен? Иә. Масқара, кеттік, ей, қайтайықшы үйімізге. Қане, қане? Қараңыз. Бірдеңе дейді бізге ше. Масқара, үшеуіңді дей ма, бірдеңе деп тұр бізге еще ше. Бүйтіп жатыр ма, түсінбей жатырмын. Иә. Достар, бүйтіп жатыр. Достар, біз үйге жақындап қалдық. Осы жерден видеомызды аяқтайық енді. Кетіп қалды ау деймін, көрінбей қалды. Біраз уақыт өтті, достар. Енді ол да бізді ұстай алмағасын кетті ау, болмайды деп. Жоқ, мінекей, қараңыздар, жоқ екен, көрінбейді. Жоқ, үйімізге қайтайық, болды енді. Иә, достар, осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Жалғасы түсір десеңіздер, достар, жалғасын түсіреміз. Келесі часть міндетті түрде лайктарыңызды басып кетіңіздер.